Достар, баршаңызға қайырлы күн. Тағы да бүгін біз сіздермен осы мастер-класстың соңғы салатын мен сіздерге көрсеткелі жатырмын. Негізі индивидуальный салат болып есептеледі. Керек ингредиенттер: піскен тауықтың еті, помидор, горох, сыр твердый, менде или гауда или ламбер, сосын піскен жұмыртқа, изюм және майонез. Енді салатымызды сіздермен жинаймыз. Ыдысымыздың ең астына жаңа тауығымызды саламыз, көп емес, кішкене ғана. Одан кейін изюм жүреді. Дәмі өте керемет салат негізінде. Одан кейін помидор жүреді. Помидордан кейін майонезімізді құйып, сосын бетіне горох саламыз. Горох салып, арасына кинза қосып жіберсеңіздер болады, егерде ұнататын адамдар болып жатса. Енді жұмыртқамызды саламыз. Піскен жұмыртқа. Және тағы да тауық. Дәмі өте керемет негізі. Сосын сырымызды саламыз. Сырды теркадан өткізгенмен. Енді стакан негізі ақ болса әдемі көрінеді. Менің уже ол стакандарды лақтырып жібергем. Енді сонымен мына стаканға жасап жатырмын. Тағы да бір помидор саламыз. Негізінде каждыйның алдына берген дұрысты бұл салат. Ең соңғысы бетіне зеленый горох саламыз. Горохты негізі мясорубкадан өткізіп или блендерлеп салу керек бетіне. Осылай салып, осындай қылып береміз. Мінекей достар, небәрі бірер минутта салатымыз дайын болды. Астарыңыз дәмді болсын.